сәлем көрермен, сіздерге мен Арвасынхан, менің арнама қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен шетелге, әсіресе work and travelмен баратын студенттерге чемоданға не салу керек, не алу керек, қандай заттар сендерге қажет болады деген сұрақтарға жауап беремін. Және осындай пайдалы және қызықты видеоны еш жерден таппайсыңдар, тек менің арнамнан. Сондықтан тезірек менің арнама тіркел. Сонымен бастайық. Бұл менің work and travel жайлы алғашқы видеом емес, жалпы мен көптеген сұрақтарға жауап беріп тастадым. Осындай көп видеоларды, сондықтан осы видеоларды көруді кеңес етемін. Жалпы work and travelға не үшін керекті заттар алу керек? Себебі ол жаққа біз сияқты кәдімгі студенттер барады, және біздің ақшамыз ондай көп емес. Тем более Америка ол қымбат ел, және кейбір заттарын бара сала сатып алу ол көптеген шығындарды қамтиды. Сондықтан қазір мен бірнеше заттармен бір ғана список келтіремін, сондықтан барлығын сақтап алыңыздар өздеріңізге. Сонымен бастайық. Бірінші кезекте айтарым, көп зат алмау. Негізінде бір чемодан жеткілікті. Бір чемодан аз болады десеңіздер, жоқ, ол аз емес. Себебі сіздер барғаннан кейін ол жаққа чемодан сатып ала саласыздар, көп киім барып сатып аласыздар, сондықтан бір чемодан это нормально. Яғни аз да емес, көп те емес, бір чемодан жеткілікті. Ол жаққа сіз не саласыз, соны қазір бәрін тізбектеп кетейін. Бірінші кезекте біз әрине чемоданға өзіміздің киімдерімізді саламыз. Өтініш кез келген ауа райыға, яғни жаңбыр жауса бір қандай күртеше, жеңіл ғана бір қандай кроссовки, тапочки деген сияқты, яғни әртүрлі климатқа сай кішкене базовый киімдерді де салыңыздар. Және міндетті түрде сол киімнің арасында жұмысқа арналған киімді алу. Мысал ретінде мен жұмысқа бізде униформа болды, яғни қара киіну деген заң болды да. Соған сай мен үйден уже жұмысқа киетін қара киімдерді дайындап қойдым, және оған қоса аяқ киім. Менде жеңіл кроссовки болды, соны тек қана жұмысқа кидім, және оны бүлдірдім да, яғни тек соған сатып алдым, кейін жұмыс біткеннен кейін оны тастай салдым. Жалпы осындай да лайфхак бар. Екінші кезекте жеке гигиеналық заттар, яғни там ватные диски, ватные палочки, бет жуатын, зубная щетка, зубная паста, қыздарға прокладки, кейде сүлгілерді керек болады, кішкентай өзіңізбен бірге сүлгі алыңыздар, орын бар болса чемоданыңызда постельное белье алыңыздар, ал қалғанын, яғни орын жоқ болса чемоданда, онда барып сатып ала саласыздар. Бірақ шыны керек, кішкентай запаспен өздеріңізбен бірге бәрі нәрсені алыңыздар. Шампунь, гель для душа и так далее, потому что бастапқы кезде ақша құртудың ешқандай қажет жоқ болады. Вообще күшті. Үшінші ең маңызды нәрсе өтініш дәрі-дәрмек алыңыздар. Любой дәрі, активированный уголь, парацетамол, цитрамон, бір нәрсе, бәр нәрсені алыңыздар. Және жағдайыңыз келсе, тоже антибиотик алыңыздар. Кейде барып мүмкін суық тиіп қалады, сондықтан антибиотик кейде жәрдем береді. Қолыңыздан қандай дәрі алу келеді, соны бәрін алыңыздар. Мысалы ретінде мен кәдімгідей бір аптечкамен бардым. Жалпы любой нәрсе алыңыздар. Перекись водорода бар оның ішінде, спирт бар, бас ауруға, іш ауруға любой нәрсе ала беріңіздер. Там мази, бір нәрсе, бәрін список жасап бәріне соның бәрін алыңыздар. Және төртіншісі ол ашымайтын тамақтар. Мысалы ретінде там сушки, печенье, тук деген сияқты нәрселер, яғни олар бара салып бірден ашмайды. Мен өзімен бірге көп нәрсе алған едім, там Big Bon, Роллтон, всякие хлебцы деген нәрсе, мармелад, орешки, бәрін мен өзімен бірге сатып алдым. Яғни сатып алдым дегенде мама маған дайындады. Мен сол кезде маманың қадірін білесіңдер, себебі мама бәрі маған салып беріп отырды, алып беріп отырды, осы керек болды. И шынымен де соның бәрі керек болды, және сол маған не керек болғанын қазір айтып жатырмын, сондықтан бәрін алыңыздар. Бесіншісі ол самолетқа арналған подушка, жастық. Шыны керек, любой самолетке отырғаннан кейін сіз ұйқыңыз келеді, және ыңғайсыз өте, сондықтан осы покупкадан ақшаңызды аямаңыздар, және неғұрлым сапалы болса, соғұрлым жақсы. Мен орташа деңгейдегін алдым, но все равно одан да күштірегілер бар, одан да, короче, подушка обязательно болсын.
Жетінші нәрсе ол американская зарядка. Яғни айфонды біз Қазақстанда сатып алсақ та бізге айфонский не береді ғой, вилка. Соны өзімен бірге алып кеттім. Және мен екеу алған едім. Біреуін еще жібекке бердім. Жібек, оказывается, забыла. Вот сол кезінде вот көмектесті. Сондықтан американская вилка, все, сосын Type-C өте жақсы көмектесті. Вот сондай штучкаларды ұмытпаңдар. Және дәл сондай нәрселерді жағдайыңыз жетсе Қазақстанда уже алып алыңыздар, себебі өздеріңізге вдруг фен, плойка, біз бәрін алдық, фен алдық, плойка алдық, және оны тыға алмадық, мысалы Америкада, себебі ол жақта американская вилка вообще басқаша. Сондықтан сол кезде біз Америкаға уже барып сатып алдық, но егер де жағдайларыңыз қазір бар болса, сондай табуға онда тоже алыңыздар өздерімен бірге. Және өздеріңізге пауэрбэнк алыңыздар. Мен 2 пауэрбэнкпен бардым, екеуі де көмектесті. Әсіресе фестивальға барғанда, Лалапалузаға вот менде влог, сол жақта мен 2 пауэрбэнкпен жүрдім. Себебі ол жақта бәрі нәрсені видеоға түсіргім келді, история түсіргім келді, а ол все равно телефонның памятында, телефон зарядкасында жейді. Келесі ол қазақстандық нәрселер, қазақша нәрселер. Қазақстан туы бар болса алыңыздар. Қазақша әшекей бұйымдар, тақия, Қазақстан шоколад, вот сондай нәрсені ұмытпаңыздар, пожалуйста, потому что ол жақта сіздер басқа адамдарға подарить етесіздер, немесе жай ғана өздерін сағынасыздар сондай қазақстандық тамақтарды. Сондықтан міндетті түрде пачка-пачкамен Қазақстан шоколадтарды кішкентайын үлкендері бәрін алыңыздар, құрт, там все такое, бәрін алып алыңыздар. Өте қажетті лайфхак. Келесі жағдайыңыз бар болса, американская сим-карта. Мен жағдайымда біздің агентство бізге американская сим-карта береді, оны Америкаға барып қостырта саласыздар, және просто ақша төлейсіздер соған, и все, и связь дайын. Бірақ кейбір жағдайда, оказывается, бермейді екен сим-карта. Сондықтан аэропортта уже стресстамай, лучше онлайн сим-карталарды іздеңіздер, тоже сондай бар екен. Короче, связь жағын ойлаңыздар. Және менің қателігім ол мен роутерді Қазақстанда қоспадым. Режим роутера ол яғни басқа шетелдіктерде сені связін жоғалмайды. Яғни менде қазір өзімнің сим-картам, егер де дәл осы сим-карта мен Америкаға барсам, ол сим-карта өшіп қалады. Ол сондай жағдайға бармау үшін қазір мен роутерді қосып барып шетелге шығуым керекпін. Сондықтан роутер режимін қосыңыздар міндетті түрде. А то мен связьсіз қалып, әбіржідім. Хорошо, что мен қасымда подружкам болды. The last but not least, соңғысы дегені ең маңыздысы ол ақша. Любой осы мен айтқан заттардың вдруг жоқ болып қалса, сол жаққа барып ала саласыздар. Ақша міндетті түрде өздеріңізбен бірге артығымен алыңыздар. $500 бастап $1000 дейін, $2000 дейін көп ақша болса соғұрлым жақсы. Яғни бастысы мұқият болыңыздар, бірақ артық ақша ешқашан артық етпейді, иә? Барып ол жақта квартираға төлеу керек болып жатса, тамақ сатып алу керек болса, бір қандай жастық, көрпешелер сатып алу керек болса, онда просто ала саласыздар. Менің әзірге есіме түскені осы. Бірақ шетелге барғаннан кейін ол жақта заттары аса қатты қымбат емес, немесе арзан магазиндер болады, соны таба аласыздар, және бәрі өте сапалы, және барып Work and Travel'дан тапқан ақшаны магазинге құртсаңыздар, ол копейки болып шығады, барлығы күшті ол жақта. Сондықтан уайымдамаңыздар, вдруг уже Америкадасыздар, и бір нәрсені ұмытып кеттіңіздер. Жоқ, бәрі жақсы болады, уайымдамаңыздар. Бастысы ақша табыңыздар, ақша алып алыңыздар өздеріңізбен бірге. Ең бастысы ол настроение ала бару. Күшті настроениемен барып жүрсеңіздер, любой қиындық, любой кедергіні просто белестерден өте бересіздер. Сондықтан вот, бастысы күшті настрой болсын, жастық шағыңызды, уақытыңызды керемет өткізіңіздер. Шетел бұл кәдімгідей дамытады, прям күшті. Сондықтан сіздерге сол экспириенсті тілеймін. Барынша күшті, позитивно өткізіңіздер. Менің әзірге еске түскенім осы. Егер де сіз бір қандай нәрсені білсеңіз, онда міндетті түрде пікірлерге қалдырып кетіңіздер. Вдруг мен что-то забыла, да? Сонымен сіздермен болған мен Араусан Хан. Менің инстаграмға тіркеліңіздер, бұл жақта күшті контент саламын. Прямо ол жақта активнаймын еще, сондықтан тіркеліңіздер. Ютубыма тіркеліңіздер, осы сияқты күшті видеолар шығады осы ютубқа. Сонымен сіздермен болған мен Араусан Хан. Сау болыңыздар.